Assalamualaikum, құрметті YouTube көрермендер. Сіздермен бірге Gazremont сервис компаниясы және мен Нұрлыбек. Бүгінгі біздің шоуда напольный котел очақ қосылмай жатыр. Бізге осындай тапсырыс түсті. Қазір біз осыны сіздермен бірге жөндеп, бұның себебін анықтап және жөндейтін боламыз. Сол үшін соңына дейін бізге бірге болыңыздар және біздің каналға тіркеліңіздер, біздің каналға лайк басыңыздар, біздің каналды достарыңызбен бөлісіңіздер. Ocak napolini katıyor. Kaz kosup jakıp tekseredin bolamız dostlar. Tak. Gazdı basamız. Gaz şığı batır. Jajgalgını basamız. Pitili jandı. 30'a deyin sanap körümüz. Ot jandıp dur. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Клапан отказ беріп өшіп қалды. Біз қазір тексеріп көретін боламыз достар. Алдымен термофараны шешіп тексеріп көреміз. Термофараны шешеміз. Құрметті достар, қазір біз мына горелканы аламыз, осында қоямыз, термофараның басын наждакпен тазалаймыз, петілдің басын шамалы ашамыз және қайта қойып тексеріп көретін боламыз. Горелканы ашамыз. Достар осы тұрған жерінде де істесе болады. Бізге енді наждак керек. Наждакпен алып термофараның басын сүртіп жібереміз. Және мына бөлігінде алып сүртіп жібереміз. Мына клапанға келетін жағымды алып шамалы наждакпен тазалап қайта салып көреміз. Қайта жабамыз. Достар, енді қазір біз қайта жабамыз және котелді қайта тексеріп көретін боламыз. Соңына дейін бізбен бірге болыңыздар. Достар, яғни сіздерде осындай напольный котел очақ болатын болса, егер осындай жағдаймен қосылмай қалған болса, мына термофарасын шамалы алға қарай итеріп, от көретіндей қылып тексеріп көресіздер. Ол да бір себеп болуы мүмкін. Ешқандай тұрмыстық техникаларыңыз бұзылмасын және сіздер бізден қандай тұрмыстық техника жайлы білгілеріңіз келеді, оны төменге комментарияға жаза кетіңіздер. Біздің каналға лайк басыңыздар. Және достарыңызбен бөлісіңіздер. Келесі кездескенше сау саламатта болыңыздар.